Ақтөбеде 24-ші республикалық театр фестивалі өтуде. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған шараға еліміздің бірнеше өңірінен келген театр ұжымдары қатысып жатыр. Ақтөбеліктердің назарына кеше Қарағандының Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театры өз қойылымын ұсынды. Сахна саңлақтары ақтөбелік талғампаз көрерменнің алдында өнер көрсетті. Адамдардың бір-біріне түсініп сыйласа білуіне кейгезер жарты ғасырда аздық етеді. Ал кейбір кездері азғана уақыттың ішінде танысып, араласып үлгерген адамыңа бар іштегі сырыңды жасырмай ағылақты араласың. Бұлда екі адамның жан дүниесінің сәйкестігін көрсетсе керек. Алайда пешенеге не жазылған, ешқашан біле алмайсың. Міне осындай оқиғалар негіз болған жазушы, драматург Дулат Исабековтің «Өкпек жылаушы» атты туындысы Ақтөбе төрінде қойылды. Бүгін күнде адамдардың арасындағы бір-біріне деген сүйіспеншілік, бір-біріне деген қарым-қатынастық, бүгін күндегі жалғыздық деген есейген адамдардың басындағы үлкен дүние ғой. Сонда бұл қойылымда екі адамның кездесіп, бұрынғы тұрған ескі үйінде екеуінің табысуы, екеуінің мұңы да, жырының да бірлігі өміріндегі екеуі бір-бірімен кездескенге қуат алып, бүгінгі жаңадан қарауы. Бұның барлығы мен ойлаймын болашаққа да көрермендерге де үлкен ой салады. Қойылым негізінен басты кейіпкерлер Айтөре мен Зейнептің екеуара диалог арқылы өрбіт. Кейбір сәтінде әдемі юмормен өріліп жатса, кей жерінде көзіңе еріксіз жас келеді. Әсіресе зейнет жасына жеткен балаларының әрбір қадамына көңілі алаңдаулы, тағдыр тауқыметін көп көрген басты кейіпкер Зейнептің бейнесі көрерменге ерекше әсер берді. Рөлді актриса Нұржібек Жансүгірова сомдады. Енді бұл өзі кішігірім камералай, психологический драма. Оны бұл Зейнептің бейнесін, әрине менің өзім жасыма да келіп тұр осы бүгінгі замандағы. Төрт баланы асырап, соншалықты жалғыз өзі қалып, балалардың бәрі жан-жақта әрқилі басынан жаңағындай бір қиындықтарды өткізеді. Соның бәрін енді бір жарым сағаттың ішіне осы бір-бірақ күндік болған оқиғаны сыйғызып отыр. Өзіме өте жақын. Өкпек жылаушы қойылымы бұған дейін Лондонда сахналанып, шетелдік көрерменнің жоғары бағасын алған үздік туынды. Ақтөбелік өнерсүйер қауымның да спектакль көңілінен шыққан. Оны көрермендердің өзі де айтып отыр. Қарағанды облысынан келген Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрының өнерін тамашаладық. Өте жаңағы тәнті болдық өнеріне, өнер азаматтарының. Барлық тек қана осы театрға әртістерін емес, барлық келіп жатқан Қазақстанның театрының ұжымдарына, олардың өкілдеріне, өнер адамдарына шығармашылық табыс тілейміз. Бүгінгі Қарағанды театрының спектаклі бізге ұнады, көбіне ұнады деп ойлаймын, себебі өте жақсы таңдалған шығарма, жаңа эффектілермен әдемілеп LED экран арқылы әдемі қойылған. Жалпы өзім актерлық өнер мамандығында оқығасын, бұндай спектакльдерді жиі көруге тырысамыз. Театр осы фестиваль салтанат түрде ашылған сәттен бастап осындамыз, қарап отырық. Фестивальге қатысып жатқан театр ұжымдары ақтөбеліктер мен қала қонақтарын арнап ең таңдаулы қойылымдарын ұсынды. Ал олардың өнерін Дариға Тұранқұлова, Ерлан Біләл, Дидар Қосылбеков, Любов Ни, Сәния Қабдиева сынды өнер майталмандары бағалайды. Мәдени шара аясында қалың көрермен тарихымыздан сыр шертетін құнды қойылымдармен қатар драматургияның классиктері Шекспир, Чехов, Гоголь, Айтматов сынды авторлардың туындыларымен таныса алады. Рәйгүлен Шыбайқызы, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе.